Herrekes! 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 Оны алдымас! Петропавл қаласындағы ұлттық ұлан академиясының 4-ші курс курсанты Ғалымжан Қолдыбай. Ол аталмыш оқу орнын тәмамдаған соң тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі рота командирінің орынбасары лауазымын алып шығады. Оның айтуынша, отан алдындағы әскери борышын өтеу, халыққа қызмет ету әр азаматтың парызы. Сондықтан әрбір жас әскери қатарына қабылданудан қорықпау қажет. Керісінше білім алып патриоттық рухпен тәрбиеленуі тиіс дейді. Тәлімгерлікте өтуде осы тәлімгерлікте біз өзінде саптың алдында офицер ретінде ұстануда сарбаздарға дұрыс пәрмен беру және де сарбаздармен жұмыс істеуді үйреніп жатырмыз. Оған қоса осы тәлімгерлікте біз жоспар конспект және де жұмыстың ерекшеліктерімен таныстырып жатырмыз. Ал біздің ұлттық ұлан академиясы жыл сайын 200-ден астам түлектерді шығарып жатыр және де ол түлектер қазіргі таңда ұлттық ұланның кадрлық офицерлерінің негізі. Ал мамандардың айтуынша, әскери қатарына қосылатындардың қорқынышы бірте-бірте сейілет және әскери тәртіпке мәдениетке үйренет деп отыр. Сондай-ақ спорттық тұрғыдан да шыңдалып жігері биік жастар дайындалады дейді. Қазіргі таңда жас сарбаздардың әскерге деген құштарлығы төмендейіп бара жатыр деп ойлаймын. Сол себептен бізде ұлттық ұлан академиясы Петропавл қаласында орналасқан, сол жаққа түсуге үлкен лауазымға ие болуға, офицер шенін алуға соған көп біз жастарымызды шақырамыз. Қылмыстық атқару жүйесінде түзеу мекемесін қорғаймыз. Сотталған азаматтарды түзеу мекемесінде қорғау біздің міндетімізге кіреді. Сол қызмет атқарамыз. Жас сарбаздар тәрбиелеу деген сөз, біз жас сарбаздар келген, жас сарбаздарды әскери бөлімге келген жас сарбаздарды біз барлық спорттық жағынан, моральдық психологиялық жағынан, білім жағынан дайындықта өткіземіз. Айта кету керек, жыл сайын ұлттық ұлан әскери бөлімнің академиясына 3-ші мегаполистен 100-ге жуық түлек оқуға аттанады. Алайда ішкі конкурс іріктеу кезеңнен тең жартысы ғана өте алады. Нұргүл Жолымбетова, Владимир Соколов, Нарньюс.